Да, жыл өткен сайын қатар сиреген ардагерлерімізді қалай ұлықтасақ та жарасады. Маңғыстау облысы Есет ауылының тұрғындары да жерлестері Ауданбай Раушановтың есімін мәңгі есте қалдыруға ықыласты. Олар 1945 жылы қызыл алаңдағы жеңіс парадына қатысқан ардагердің атына мектеп не көше берілуін сұрап отыр биліктен. Жазира Әбіл тарқатады. Ауданбай Раушановтың есімін Есет ауылында білмейтін жан жоқ. 1941 жылы бір жасар құндақтаулы баласы мен жарын елге аманаттап, өзі майданға аттанған еді. Соғыста минометшілер бөлімшесінің полк командирі болған, гвардия сержанты. 1944 жылы Ярослав қаласын, ал 45 жылы Шығыс Еуропаның бірқатар қалаларын жаудан азат етті. Сол ерліктері үшін 3-ші дәрежелі даңқ, Қызыл жұлдыз ордендерімен, Германияны жеңген үшін медалімен марапатталған. 45 жылы қызыл алаңдағы жеңіс шеруіне қатысқан. Енеміз айтады деді, жаңағы соғысқа шақырмаса да өзінің машинасымен сұрап соғысқа аттанып кетті. Сонда сенің адамың, күйеуің бір жас деді деп. Содан 1941 жылы кеткеннен 1946 жылы еліне, үйіне оралған ғой. Ардагер елге оралған соң соғысқа дейін айналысқан көлік жүргізушісі болды. Кейін 60 жылдары кәсіп ауыстырып, бұрғылау экспедициясында еңбек етті. 9 бала тәрбиелеп өсірді. Алайда майдангерге жеңістің 67-ші көктемін көру бұйырмады. 1985 жылы 73 жасқа қараған шағында дүниеден озған. Бүгінде ұрпақтары бір-бір шаңырақ иесі. Оларда ортақ арман, бір мақсат бар. Мереке қарсаңында сол базыналарын жоғары жаққа жеткізуімізді сұрап қалып еді. Әулетіміздің ұрпақтарының атынан менің айтарым, Ауданбай Раушановтың атына ауылымыздан, Есет ауылынан мектеп немесе бір көшенің аты берілсе екен. Бүгінде Ауданбай қариядан тараған немерелер атасының өмірін аңызғып айтып, ерлігін үлгі тұтады. Бас қосқанда жиі-жиі суретін ақтарып, майдангер жайлы жазылған мақалаларды парақтап, деректермен танысады. Ал 9 мамырда отбасы тегіс мәңгілік алауға гүл шоқтарын қойып, атасына арнап Құран бағыштауды үрдіске айналдырған. Биыл да содан жаңылған жоқ. Жазира Әбіл, Нұрлан Өтегенов, Қазақстан ұлттық арнасы, Маңғыстау облысынан.